Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Егер сіздерде осындай қатып қалған нан болса, оны тастауға асықпаңыздар. Себебі одан жұп-жұмсақ өте дәмді гренки жасайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап, бірге жасап көрсеңіздер болады. Ең әуелі осы қатып қалған нанымызды алып, пышақтың көмегімен тура видеодағыдай ұзыншалап кесіп дайындаймыз. Шамамен 1 сантиметрдей қалыңдықта кесеміз. Барлық нанды осылай кесіп дайындап аламыз. Сонан соң 2 жұмыртқаға шым-шым тұз салып, жақсылап біркелкі болғанша араластырып аламыз. Наныңыздың көлеміне байланысты жұмыртқаны көбейтіп салсаңыз да болады. Сонан соң қызып тұрған майға нанды жұмыртқаға екі бетін аунатып, қызып тұрған майға салып, екі бетін қызартып қуырып аламыз. Жасалу жолы өте оңай. Достар, егер менің каналыма тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, қоңырауша белгісін басып қоюды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта каналымда түрлі пайдалы дәмді рецепттер шығады. Сол кезде бірінші болып тамашалай аласыздар. Дәл осылай видеодағыдай екі бетін қызартып, майға қуырып аламыз. Жасалу жолы өте оңай, дәмді және жұп-жұмсақ болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер, сіздерге ұнайтынына сөзсіз. Дастарханға кез келген соус пен кетчуппен ұсынсаңыздар болады. Видео пайдалы болған болса, лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз.